Мен Қалымова Гүлзат, тәуелсіздіктің мен үшін маңызы атты челленджге қатысамын. Тәуелсіздік арман еді халқымның, арайланып шықты күткен алтын күн. Айы болып азаттықтың туды ол, таңы болып атты дәстүр салтымның. Тәуелсіздік ащы термен келген тәтті жеңіс, төгілген қанның, өлмеген жігердің отымен келген ұлы күн. Тізерлеп, тік тұрып-ақ мерт болған бұл тәуелсіздік әкелеріміздің ерлігі. Елінің ертеңі үшін құрбан болған бұл тәуелсіздік бабаларымыздың арманы. Желтоқсанның ызғарында лаулаған бұл тәуелсіздік кешегі алау жастар. Осынау батыр аға әпкелеріміздің ерен ерліктерін біз бүгінгі жастар мәңгілік ұмытпай, жадымызда сақтап, бас иіп тағзым етеміз. Бүгінгі келіп жеткен тәуелсіздігіміздің 30 жылдығымен барша қазақстандықтарды құттықтаймын. Құтты болсын ұлы күнің, мерекең, арта берсін мәртебең мен берекең, мың өлсе де мың тірілген тәуелсіз қазақ деген қайтпас қайсар ел екен.